Junior Eurovision 2020 халықаралық ән байқауының қорытынды сынына санаулы күндер қалды. Ел намысын қорғайтын Қарақат Башанова қазір вокалдан сабақ алып, актерлік шеберлігінде шыңдап жүр. Сахна саңлақтармен кездесіп, олардың батасын алды. Все время позицию держим наверху, да? Жас әнші Қарақат Башанованың Қазақстанның халық артисі Роза Рымбаевамен бұл алғаш кездесу екен. Роза қуаныш қызы әншіліктен бөлік студенттерге сабақта береді. Екеу ара жүздесуде Қазақ эстрадасының жұлдызы ән өнеріне жаңадан қадам басқан бүлдіршінге шеберлік сабағын өткізді. Маған ұнайтыны бұның дауысының тембрі. Ол өзі және де скрипкада ойнайды, музыкант. Сондықтан бұның орындайтын шығармалары музыкант ретінде өте жоғары болатынына мен сенемін. Және де бұл конкурсқа барып қатысып келудің өз үлкен мектеп, үлкен тәжірибе. Сондықтан біз Қарақат қызымыз ең жоғары деңгейде өзінің өнерін көрсетеді деп мен сенемін. Кезінде жас қанатта топ жарған Мадинаның да тәжірибесі мол. Олар сахналық келбет, көрермен алдында өз-өзін ұстау мәнерін талқылады. Мадина Садуақасова Қарақаттың әні өте жақсы шыққанын, тыңдарманның жүрегінен орын алатынын атап өтті. Құрметті көрермендер, құрметті қазақстандықтар, өнер сүйер қауым, 29-ы күні осы айдың қараша күні біздің Қарақатымыз үлкен сайысқа додаға қатысқалы тұр. Junior Eurovision 2020. Сондықтан бізден не керек, қолдау керек, және де дауыс беру керек. Дауыс беріп біздің қызымызды қолдайық. Қазақстан алға! Қарақат халықаралық дода алдындағы кездесулерден көп нәрсені көңіліне түйіп, рухтанып қалғанын айтады. Мен бүгін Мұрат Құсайыновпен кездестім, Роза Рымбаевамен және Мадина Садуақасовамен кездестім. Ол кісілер маған өздерінің тәжірибелерімен бөлісті. Және де қалай әнді қалай айту керек, өзіңе қалай көмектесу керек екен, және де ең бастысы көрерменге әнді жеткізу керегін айтты. Өте қызық болды. Байқаудың гранд-финалы 29 қараша күні онлайн форматта телекөпір арқылы өтеді. Еуропалық хабар тарату одағы пандемияға байланысты осындай шешім қабылдады. Демек, әр елдің қатысушысы өз елінің сахнасында ән шырқайды. Одақ мүшелері сахналарды бірдей етіп әрлеуге келісті. Жеңімпаз қазылар алқасының және көрермендердің онлайн дауыс беру арқылы анықталады. Ендеше Қарақатты қолдап, дауыс беруден аянып қалмайық. Ұлан Нарынбек, Әбен Нарынбаев, қорытынды жаңалықтар.